Ал Бельгияда ішімдікке құмар қариялардың саны артты. Алкоголь мен есірткіге қарсы қауымдастықтың мәліметіне сүйенсек, елдегі жасы 60-тан асқан әрбір 10-ші адам шайтан суға тәуелді. Статистика бойынша өткен жылы 6000-нан астам қария наркологтардың көмегіне жүгінген. Ал бұл көрсеткіш осыдан 10 жыл бұрын 2 есеге төмен болатын. Мамандар әсіресе 60-65 жас арасындағы ер адамдарға спирттік ішімдіктен құтылудың жолдары жайында кеңес берген. Әлеуметтанушылар мен дәрігерлер қарттардың жаман әдеттерге әуестенуіне қаржы қыспағы мен бос уақытын көп болуы себеп дейді. Жалғыздықтың құрсауынан шыға алмау, дәл осы фактор қарттардың ішімдікке салуына себепші болып жатыр. Ішімдікке салынғандардың денсаулығы жоқ, олар мас болған соң құлайды, жүре алмайды. Соның кесірінен көп жағдайда белін ауыртып алып жатады. Сосын ем қабылдап дәрі-дәрмек ішу керек. Ал ауыр дәрілер адамның ұйқысын қашыратын тағы бар.